Assalamu alaikum көрермен, тікелей эфирде жеті күн және мен Жігер Сәрсен. Алдымен осы аптаның басты деген тақырыптарына тоқтала кетейін. Қазақстандық бидайдан итальяндық паста Қасым Жомарт Тоқаев Пиреней түбегінің кәсіпкерлеріне қандай ұсыныс жасады? Римнен репортаж. Тариф тізгінсіз кетті. Қазақстандық мобильді операторлар байланыс бағасын 57%-ке дейін көтерген. Ұлттық қауіпсіздік комитеті лотерея клубтарынан қисапсыз қаржы мен суық қару тәркіледі. Барлық жол Римге апарады. Осы аптада президент Қасым Жомарт Тоқаев жаңа жылдағы алғашқы шетелдік сапарын жасады. Және ол Римнен басталды. Демек, Еуропа мен арадағы жылымық жаңа жылда да жалғаса бермек. Президент жалпы өзінің өкілеттік кезеңінде Пиреней түбегіне тұңғыш рет табан тіреді. Екі жыл бұрын Рим папасы Францисктің Астанаға келіп кеткенін айтпағанда, Италия басшыларымен енді ғана бетпе-бет жүздесіп отыр. Кәрі құрлықтағы Италияның біздің ел үшін орны бөлек. Ресей мен Қытайдан кейінгі үшінші сауда серіктесіміз саналады. Ал Еуродақ бойынша бұл ел көш бастап тұр. 2023 жылдың 11 айындағы Италия жасаған экспорт көлемі сәл де болса Қытайды басып озып, бірінші орынға шықты деген дерек бар. Осы экспорттың дені мұнай екен түсінікті. Ал сапардан кейін жаңа меже Қазақстан мен Италия арадағы тауар айналымын 20 миллиард долларға жеткізбекші. Қасым Жомарт Тоқаев, Италия президенті Серджо Маттарелла, премьер-министрі Джорджа Мелони және Ватиканда Рим папасы Францискпен кездесті. Президенттің Рим сапарынан кейін қазақстандықтар үшін Шенген есігі ашыла түседі деген үміт те жоқ емес. Қазір Еуропарламент депутаттары Қазақстан азаматтары үшін визалық режимді жеңілдету мәселесін қарастырып жатқан көрінеді. Айтпақша, астаналықтар үшін ақжолтай жаңалық. Енді Рим мен Миланға тікелей рейстер ашылады. Мемлекет басшысы осы сапар кезінде Neos Airlines компаниясының президентін қабылдаған. Лупо Ратациидің айтуынша, Алматы Милан бағыты бойынша 70 мыңға жуық жолаушы тасымалданған екен. Президент сондай-ақ Италияның бизнес алпауыттарымен де кездесті. Жалпы мұндай сапарлардың негізгі миссиясы да осы еді. Ірі компаниялардың басшыларымен кездесу, Қазақстанды таныстыру, инвестиция салуға шақыру. Сапар соңында тараптар 10 шақты құжатқа қол қойды. Мысалы, Балестра компаниясы Түркістан облысында жылына 800 мың тонна күкірт қышқылын өндіретін зауыт ашатын болды. Римнен Риат Шонидің репортажы. Бұл Қасым Жомарт Тоқаевтың жаңа жылдағы алғашқы шетелдік сапары. Және оның Римнен басталуы кездейсоқтық емес. Италия Еуропалық одақтың үшінші экономикасы саналатын бақуатты ел. Әрі еліміздің сыртқы саудасының 11%-ы осы елге тиесілі. Сонымен Рим алғашқы ресми сапар. 16-шы ғасырда тұрғызылған Квиринал сарайы. Римдегі тарихи ғимарат Италия Республикасы президентінің ресми үш резиденциясының бірі ретінде жұмыс істеп тұр. Сарайдың қазіргі иесі 82 жастағы Серджо Маттарелла, алыстан келген Қазақстандық әріптесін протоколдың барлық талабына сай қарсы алды. Италия Қазақстанның әлем бойынша ірі үш сауда серіктесінің бірі болып табылады және Еуропалық одақ елдері арасында бірінші орында тұр. Ал мемлекеттер арасындағы сауда саттық 14,5 миллиард доллардан асты. Оның дені қазақстандық экспорт. Қазақстан негізінен мұнай, бидай, мыс, алюминий сатады. Өткен жылдың 11 айында Италияға экспорт көлемі тіпті Қытайды басып озып бірінші орынға шықты деген дерек бар. Демек, таяу жылдары елдер арасындағы тауар айналымын 20 миллиард долларлық межеге жеткізу қиынға соқпайтын секілді. Квириналдағы келіссөздер аңғартқандай алыс-берісті арттыра түсуге қос тарап та мүдделі. Біздің нарықта 300-ге жуық италиялық компания жұмыс істейді. Біз олардың жұмыс істеуі үшін қолайлы жағдай жасауды одан әрі жалғастыра береміз. Дегенмен экономика бағытында ғана емес, мәдениет, туризм сияқты басқа да көптеген саладағы ынтымақтастықты дамытуға тың серпін беру қажет. Қазақстан мен Италия арасындағы ынтымақтастық өте табысты болатынына сенімдімін. Жоғары деңгейдегі бұл сапар Қазақстан мен Италия арасындағы ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға екі тараптың да мүдделі екенін білдіреді. Біздің ықпалдастығымыз мәдениет, экономика, саясат секілді түрлі бағыттарды қамтиды. Біз Қазақстан мен қарым-қатынасты дамытуға ниетті екенімізді нақтылағымыз келеді.
Қазақстан Италияның Орталық Азиядағы басты серіктесі. Бұл әріптестік әлден нығая түспек. Екіжақты қарым-қатынастардың келешегін президент Киджи сарайында Италияның министрлер кеңесінің төрағасы Джорджа Мелонимен бір талқылап алды да, сапардың негізгі миссиясына кірісті. Бұл елдің ірі бизнесмендерімен кездесу, Қазақстанды таныстыру, сөйтіп инвестиция тартуға шақыру. Былтыр еліміздің экономикалық өсімі 5,1% деңгейінде болды. Бұл болжамды жаһандық көрсеткішке қарағанда шамамен 2 есе жоғары. Біздің орта мерзімді перспективадағы стратегиялық мақсатымыз 2029 жылға қарай экономиканың көлемін 2 есе ұлғайтуға мүмкіндік беретін 6-7% өсімге қол жеткізу. Ол үшін ауқымды реформалар жүргізу қажет еді. Сондықтан саяси реформалармен қатар нарықтық және бәсекеге қабілетті экономикамызды айтарлықтай нығайтып жатырмыз. Италия электр энергиясының 1/3 баламалы қуат көздерінен өндіріп отыр. Ал 2060 жылға қарай көміртегі бейтараптығына қол жеткізгісі келетін Қазақстан үшін бұл керек тәжірибе. Сондықтан президент бұл реттегі елдің әлеуеті туралы былай деді. Біздің жаңартылатын энергия саласындағы әлеуетіміз 1 триллион киловатт-сағат деп бағаланады. Оған Францияның, Сауд Арабиясының, Біріккен Араб Әмірліктерінің және Германия мен Швецияның ірі жаһандық компаниялары қызығушылық танытты. Бұл компаниялар қуаты 43 гигаватт болатын жаңартылатын энергияны өндіру жөніндегі жобаларды жүзеге асыруға ниетті. 30 жылдан бері қарашығанақ пен қашығанда еншісі бар италиялық Eni компаниясы бұл саладағы серіктестікке ынта танытқалы біраз жыл болған. Осы сапар барысында Қазмұнайгаз ұлттық компаниясымен бірігіп, қуаты 247 мегаватт болатын гибридті электр станциясын салу жөнінде келісімге қол қойды. Құжатқа сәйкес 2024-2026 жылдарында жаңа өзен қаласында 306 миллион доллар тұратын күн, жел және газ станциясы салынатын болады. Италиялық инвестиция Қазақстан үшін қажет. Соңғы 18 жылда Италиядан тартылған инвестиция көлемі 7,3 миллиард доллардан асты. Әсіресе энергетика саласы екі ел арасындағы экономикалық ынтымақтастықтың негізгі бағыты. Қазақстан мұнай мен газды барлау саласында мол мүмкіндік ұсынып отыр. Біз маңызды кен орындарын ашу мақсатында әлемдік озық тәжірибені енгізіп жатырмыз. Сондай-ақ Италия компанияларын мұнай-газ саласында сервистік қызмет көрсету ісіне атсалысуға шақырамыз. Дөңгелек үстелден кейін тараптар бірнеше құжатқа қол қойды. Оның ішінде Түркістан облысында күкірт қышқылы зауытын салу, Алматыда жылу электр орталығын реконструкциялау секілді 4 келісім бар. Бұл келісімге сәйкес біз жалпы ынтымақтастықты күшейтеміз және жаңа бірлескен инвестициялық қорын құруды қарастырамыз. Президент бизнесмендерді шикізатты өндіру және өңдеу саласында да жұмыс істеуге шақырды. Қажетті инвестиция болса, кобальт, вольфрам, литий сияқты пайдалы қазбалардың 9 түрін игеруге болады. Бұдан бөлек Қасым-Жомарт Тоқаев италиялық бизнесмендерді Қазақстанның көлік-логистикалық әлеуетін бірігіп пайдалануға шақырды. Италиялық инвесторларды біздің айлақтарымызды дамыту, жүк тасымалдаушы кемелерді бірлесе шығару және логистикалық орталықтар құру ісіне белсенді атсалысуға шақырамыз. Қазақстан аумағы арқылы өтетін 13 халықаралық бағыттың, сондай-ақ Алматы мен Милан арасындағы тікелей әуе рейстерінің арқасында екі елдің қарым-қатынасы бұрынғыдан да беки түсті. Біз Астананы Рим және Милан қалаларымен жалғайтын тікелей рейстерді ашу жоспарын қуана құптаймыз. Біз Италия мен Қазақстан арасындағы алғашқы тікелей рейстерді аштық. Биыл сәуір айынан бастап екінші кезең басталады. Енді италиялық саяхатшыларды Қазақстанға апару жағын қарастырамыз. Сіздердің елдеріңізді негізгі туристік бағыт ретінде сұнып отырмыз. Өйткені Қазақстанның табиғаты керемет. Табиғаты бір бөлек, алты үйірер Алматының апортын әр турист татып көруге тұрарлық. Бұл Біріккен ұлттар ұйымына қарасты азық-түлік және ауыл шаруашылық ұйымының штаб пәтері. ФАО-ның бас директоры Цюй Дуньюй Алматының апортынан дәм татты. Қасым-Жомарт Тоқаев Рим папасы Францискпен кездесу үшін Ватиканға барды. Әділетті Қазақстанды құру жолында елдегі барлық дін өкілдері елеулі үлес қосып жатыр. Орталық Азиядағы ең ірі католик қауымы үшін Қазақстан өз үйіне айналды деді президент. Ізгі ниет білдіруге уақыт жеткілікті. Келіссөздер жүргізуге кеңістік те бар. Даналық танытуға әлі де мүмкіндік мол. Баршамызға тек бірлік керек деп қорытындылады қасиетті таққа алғашқы ресми сапарын Қасым-Жомарт Тоқаев. Риат Шони, Ерлан Орысбаев, Бақытбек Нұртаев, 7 күн, Италия, Рим.
Қазақстандықтарға Шенген аймағын аша түсу, рейстер санын көбейту секілді қазақ дипломатиясының жемісті жұмысына отандық әуе компаниялары да жұмыла түсті дейсің. Әйтпесе, Эйр Астананың шетелдік рейстерді былай қойғанда, ішкі бағыттарда билетке құн қосып сатқанын бәсекелестікті қорғау агенттігі жыл соңында анықтап айыппұл салған еді. Ал осы аптада бұл агенттік отандық мобильді операторларды тексерді. Сөйтсе, олар тарифті бір жыл ішінде 7-ден 57%-ке дейін көтеріп жіберген екен. Ұялы байланс операторларынан ұят кеткенін біздің халық бұрыннан естіп біліп те жүр. Ешқандай ескертусіз тарифтік жоспар көтеріледі. Жарайды, онымен келіскендей де болдық. Бәлкім сапартып интернет жұмысы жақсы деп қалатын шығар деген үміт болған. Бірақ қызмет қымбаттағанымен сапа сол күйі жақсара қойған жоқ. Бұл жолда билік миллиондап айыппұл арқалатып жіберді. Бірақ айыбын сезініп, айылын жиып отырған операторларды көрмедік. Керісінше байланс иелері тариф құнын төмендетпейміз деп бір ауыздан мәлімдеді. Айтпақша, біздің нарықтың бары мен нарына баланған небәрі үш оператор қызмет құнын өзара келісіп, ымыраласа отырып көтерді деген күдік бар. Мұны бәсекелестікті қорғау агенттігі айтып отыр. Finprom.kz порталының зерттеуінше 2022 жылы Қазақстандағы ұялы байланс сапасы жағынан Орталық Азияның 5 мемлекетінің ішінде көш бастаған екен. Дегенмен біздегі интернет Жапониядағыдан да жылдам дейтін министр Мусиннің өзі сол байланс операторларына екі шарт ұсынып жүр. Сіздерде тұрақты түрде 4G болады, ол болмаса 4 миллион теңге айыппұл болады. Ал біз айыппұл салудан шаршамаймыз. Бірақ сол айыппұлда операторлар халықтың өзінен өндіріп алып отырғанын министрдің білмеуі мүмкін емес. Министрдің ендігі жауабы қандай екенін білгіміз келіп еді. Бағдат Мусин біздің тілшімізге сұхбат беруге келіскенімен кейін бас тартты. Хош, сонымен ұялы байланыс операторлары бұл айыпқа не деп жауап қатты? Әріптесім Индира Жылқайдарова тараптарды тыңдап келді. Астаналық Мұратжан Мұқатайұлының мобильді байланыс операторларына өкпесі қара қазандай. Үйде де, түзде де ақау көп, сапа жоқ. Есесіне бір жылда екі рет ескерусіз тарифті көтерді деп Мұратжан Мұқатайұлы мұңын шағады. Үйдің ішінде сөз дұрыс емес. Кей кезде звондағанда жүгіресің терезеге, шыққан кезде ана жерде теледі бастайды, активпен байланыстан бай. Экономны несі тарифта отырған. Бір жылдың ішінде екі рет көтерді. Өзім бардым, олар не нравится дейді, ауыстыра бер дейді. Ұнамасы ауыстыр деп дандайсытыны бәсекелестіктің жоқтығы. Біздің нарықта ұшақ оператор жұмыс істеп тұр. Оның өзінде KSL Актив пен Теле 2 Алтелдің басын біріктіріп отырған екі компания ұлттық оператор Қазақ Телекомға тиесілі. 20 миллион халқы бар Қазақстанның өзінде абоненттердің саны 26 миллионнан асқан. Яки сұраныс көп, қызмет ұсынушы аз. 3900 теңге болып еді, қазір 4900 теңге болды. Бір айдың ішінде қымбаттап кетті. Менде теледі ба? Айна 4990 деп. Қымбат мен үшін. Тариф тізгінсіз кеткен соң мобильді операторларды бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі тексеруге кірісті. Осылайша операторлар тариф құны 57%-ке дейін өскенін анықтапты. Және ай сайынғы абоненттік төлем құнын барлық оператор күрт әрі бір уақытта өсірген. Агенттік олар бағаны өзара ымыраласып келісе көтерді деген күдігін айтып отыр. Егер тексеру тергеп тексеру нәтижесі бойынша монополиялық үлкен табыс анықталса, сол кезде ғана айыппұл салынады. Ұлттық статистика бюросының дерегінше телекоммуникация нарығының алпауыттары бір ғана 2022 жылы 1 триллион 106 миллиард теңге табыс тапқан. 2021 жылғыдан 8%-ке көп. Көл-көсір пайда, бірақ та табыс артқанмен сапа жақсармай тұр. Жырақтағы ауыл аймақ былай тұрсын, тіпті бас қала Астананың шеткері аудандары мен жаңадан салынған тұрғын үйлерде интернет қосылмайды. Байланыс ұстамайды. Жауапты министрлікке былтыр ұялы байланыс операторларының сапасыз жұмысына 17 мың адам шағымданған. Астанадағы интернет жылдамдығы Токионы басып озып тұр деп әлеуметтік желіде әжуаға қалған Бағдат Мусин басқаратын цифрландыру министрлігі 800-дей тексеріс жүргізіп, елдегі байланыстың да интернеттің де нашар екеніне көз жеткенде, оған салынған айыппұлдар айғақ. Үш операторға 3 миллиард 288 миллион теңге айыппұл арқалатқан. Бюджетке заңнамада көзделген жеңілдік ескеріліп, 1 миллиард 644 миллион теңге төленді. Сөйтіп Теле 2 751.4 миллион, KSL 563.2 миллион, Билайн 329.4 миллион теңге айыппұл өтеген. Айыппұлдардың көлемін ұлғайту
байланс операторларының қызметін жақсартуға да мүмкіндік берді. Айыппұл көбейтілгеннен кейін 2023 жылғы нұсқаулықтардың 65% орындалды. Байланыс операторлары бұған дейін сапаны арттыруға миллиардтаған инвестиция салғанша 1 миллион теңге айыппұлды миығынан күліп жүріп төлеп құтыла салатын. Көлемді айыппұл оларды тәубесіне келтіреді дейді министрлік. Ал операторлардың өз уәжі бар. Тарифті қымбат қылуға инфляция себепші. Келісіп баға көтеру деген атымен жоқ деп аттай тулап отыр. Біз ол миллиондап айыппұл төлегенше, оны өзіміздің жаңадай базалық станциямызға, желілерімізді модернизациялауға жұмсағанымыз тиімді емес па? 3 жыл бойына мораторий болған бізде. Біз тарифтерді 3 жыл бойына мүлдем көтерген жоқпыз. Көптеген шығындарға алып келді бұл. Сондықтан да біз осы жылы уже көтеруге мәжбүр болдық. Бір базалық станцияның құны мысалға 100 миллион теңгеден асады. Тұрған жеріне ай сайын арендалық ақша төлеп тұрамыз. Соңғы 2 жылда мобильдік тарифті пайдалану 23%-ке өсті. Байланыс сапасын жақсарту үшін инфрақұрылымға қаражат салу керек, сол себепті тариф көтерілді. Цифрландыру министрлігінің тарифті реттеуге құқығы жоқ, бірақ ведомство былтыр заңнамаға бағаны көтеруді негіздеу нормасын енгізді. Ашығын айтқанда солай, монополиялық жағдай. Монополиялық жағдайды болдырмас үшін біз демонополизация туралы ұсыныстарды айтып жатырмыз. Егер оператор сапасыз қызмет көрсеткен болса, және ол дәлелденген болса, онда операторлар белгілі бір сомманы, сол айға төленген сомманы абоненттерге қайтару керек болады. Бірақ бұл норма қазіргі уақытта талқылануда. Ұялы байланыс операторларының сапасы ақпараттық, қала берді ұлттық қауіпсіздікке әсер етеді дейді мәжілісмен Ерлан Сайыров. Қазақстанда 770 шекаралық ауыл бар. Қытай, Ресей, Өзбекстан мен шекаралас аймақтарда шетелдік ұялы операторлар жұмыс істеп тұр. Өзге елдің байланыс сигналдарын шектейтін кибер қалқан қойып, отандық операторлар дереу іске қосылмаса жағдай қиын. Мысалы үшін, Шығыс Қазақстандағы Марқакөлге бара жатсаңыз жолда, сіз Қытайға қош келдіңіз деген телефонға хабарлама келеді. Бұл біздің халқымыздың моральдық, психологиялық деңгейіне өте жаман әсер етеді. Олар монополия. Яғни формальды түрде бір-екі фирма болуы мүмкін, бірақ олардың артында тұрған қожайыны біреу болуы да ықтимал. Осы монополияны бұзу керек, демонополизация жасау керек. Белгілі экономист Арман Бесембаев нарықта тек екі ойыншының болуын олигополияның кесірі дейді. Кейсел Актив пен Теле2 Алтелді қолында ұстайтын Қазақ Телеком нарықтың 63%-ына иелік етеді. Қалған 37%-ы жекеменшік Билайнға тиесілі. Осылайша өзім би өзім қожалық салдарынан не сапа жоқ, не қолайлы тариф жоқ. Қазақ Телеком ұлттық оператор болып қала берсін, бірақ ол тек шалғай ауылдарда байланысқа қажетті инфрақұрылымды жасаумен ғана айналыссын. Ал қалған операторлар жекеменшік болып бәсекелестік жасау керек. Ал Қазақ Телекомды монополиядан айыру жөніндегі үкіметтің жоспары ұзаққа созылатын түрі бар. Себебі былтыр жыл соңында квазимемлекеттік компания өкілдері әзірге мобильдік операторларын сату туралы ойламайтындарын айтты. Ал белгілі олигарх Тимур Турловтың су жаңа мобильдік оператор құрамын деген аты шулы жоспары әзірге орындала қойған жоқ. Соған қарағанда қазақстандықтарға идеалды интернет пен мінсіз мобильді байланыс бұйырмайтында секілді. Әзірге. Индира Жылқайдарова, Әлібек Қалиев, жеті күн. Есіңізде болса, осыдан 2 жыл бұрын қаралы қаңтар қасіретінен кейін Қазақстан халқына қор құрылған болатын. Бұл қордың құрылуы жылдар бойы елдің ен байлығын басып айлы басып алып, соның шын иесі бұқараны қанап келген олигархтардың заңсыз алған дүниесін халықтың өзіне қайтаруының символдық нышанына айналуға тиіс еді. Халықтың ашынатын жөні бар. Билікті жемқорлық пен бюрократия жайлап алды деген президент әлеуметтік әділдікті әлеуметтік қор арқылы орнатамыз деген. Содан бері 2 жыл өтіпті. Нәтижесі қандай? 2 жылда 200 миллиард теңге. Қорға түскен қаражат сомасы міне осыған жуықтайды. Нақтыласақ, 196,6 миллиард теңге жиналған. Соның 90 миллиард теңгесі өз мақсатын тауыпты. Бұл аз ба, көп пе? Айтпақша, бұл қор мемлекеттік болмағандықтан, оны мемлекеттік аудиторлар да, аудиторлық палатада тексере алмайды. Дұрыс жарата білсе, осы тәрізді қордан халыққа үлкен пайда келуі мүмкін дейді сарапшылар. Мұндай тәжірибе жаһанда көп.
Қазір қордың бастамасымен 67 қайырымдылық жобасы бекітілген екен. Білім беру саласында 9 бағдарламамен жоба жүзеге асырылып жатыр. Бірақ ең бастысы қордың денсаулық сақтау саласына қосқан үлесі ерекше айтылып жүр. Сирек дертке шалдыққан 400-ге жуық науқастың еміне қымбат дәрі-дәрмек алыныпты. Соның ішінде 7 препарат әлемдегі ең бағалысы саналады екен. Қордың кірісі мен шығысын есептеп келген тілшіміз Саян Ешжан сараптайды. Нұрмахамбет Жұмабеков 25 жаста, 7 жыл бұрын суғараңғылыққа әкелетін көздерді кератоконусқа шалдығады. Соның кесірінен жұмыс істей алмай қалады. Көру қабілетінен айырыла бастағанда Қазақстан халқына қорына өтініш қалдырады. Осылайша көздің қасан қабығын тегін ауыстыруға мүмкіндік алады. Көз қарашын алдырып, ауыстырып берді отандық мамандар. Бір аптадан кейін барып, уже көзімді ашып көрдім. Өте керемет, жаңа қарашықпен кәдімгі деп жазуларды оқи бересің, ештеңеден қиналмайсың. Елде донорлық материалдың жоқтығы Нұрмахамбет секілді 700-ден астам азаматқа қиынға соғып тұр. Қор жұмысын бастағанда соның 304-і тізімге алынған. Көздің мөлдір қабаты санаулы күйінде Ақштан жеткізіледі. Операция Қазақстанда бір орталықта ғана жасалады. Мына Америкадағы донорлық банк бар. Соған келісім шартқа отырып, қазіргі кезде Қазақстанда біздің Асфендияров институтында отаны жасатып жатыр. 304 пациенттің 93-іне жасап бітті. Нәтиже беріп жатыр екен. Соңғы 2 жылда қайырымдылыққа 90,9 миллиард теңге қаражат жұмсалған. Қорға үмітпен қарайлап отырған сала көп. Негізгі басымдық денсаулық сақтауда. Бұл салада тек шұғыл көмек түрлері таңдалады. Соның бірі трансплантациялау. Себебі елде донор тапшылығы бар. 4000-нан астам науқас ағза ауыстыруға кезекте. Былтырғы көрсеткішті алатын болсақ, 336 ағза трансплантация жасалды. Қор арқылы мысалға біз осы жылға шетелде жасалынатын жаңа оталардың түрін игеріп, осы елімізде жасауға кірісуге дайындалып жатырмыз. Жаңа медициналық құрал-жабдықтармен толық қамтамасыз етілейін деп жатыр. Былтыр Қазақстан халқына қоры 2500 өтінішті мақұлдап жұртшылыққа көмек көрсеткен. Бірақ қор мақсатын жете түсінбей, той жасау, тұрғын үй алу, пәтер жөндеуге қаржы сұрайтын азаматтар болған көрінеді. Бұл өтініштер мүлде қарастырылмайды. Ал жылу жинауға кім қанша үлес қосты? 39 миллиард теңге ірі донор, яғни жеке тұлғалардан келіп түскен. Бұдан бөлек жекеменшік кәсіп иелері, тіпті әуежайда жүк ораумен айналысатын кәсіпкерлер де қорға қаражат аударыпты. Ал мұның жеті шамалы дейді қор басшысының орынбасары. Айттық, түсіндіріп. Жалпы мына қазір ірі компаниялар беріп жатқан қаражатты жеткілікті. Осыны бірінші ретке алайық деп. Жай ғана ақша қаражат бізге аудара салмайды. Біз келісім шартқа отырамыз. Келісім шартта мына қаражат кімнен бөлінді, қандай салаларға есебінде беріп отырамыз жұмсалған қаражаттың. Денсаулық сақтау саласын айтпағанда басымдық әлеуметтік қолдау, білім беру, мәдениет және спортқа беріліп отыр. Жылу жинау салтымыз да бар. Қазақтың салтына жақын қаржы донорлығы әлемдік тәжірибе, жаһандық даму үрдісіндегі озық үлгі дейді экономистер. Еуропа мемлекеттерінде қазірдің өзінде 300 мыңнан астам осындай қорлар бар екен. Мысалы, Америка Құрама Штаттарының өзінде 100 мыңнан астам. Яғни бір ерекшелігі осы Америка Құрама Штаттарының халқының 94% осындай қайырымдылыққа қаражатты аударумен ерекшеленеді екен. Осын мәнде қатты ауруға шалдыққан азаматтарға қандай да бір көмегін тигізіп жатыр деп айтуға болады. Қаржыдан нәтиже болып жатыр деген сөз. Осы тиімділік көрсеткіші бола алады да. Денсаулық сақтау саласында 103 миллиард теңгеден астам қаржыға 12 қайырымдылық бағдарлама мен жоба жүзеге асқан. Елде сирек кездесетін және арфандық ауруға шалдыққандарға қордың көмегі көп. Қазақстаннан табылмайтын бір құтысының өзі миллиард теңгеге бағаланатын дәрі-дәрмектерді жеткізіп, тегін үлестіреді. 35 миллиардтан астам қаражат осы арфандық ауруларға бөлген болатынбыз. Жалпы 39 түрін біз алып келдік. Оның ішінде 9-ы Қазақстанға алғаш рет кірген дәрі-дәрмектер. Қазақстан халқына қоры бас аяғы 67 бағдарламаны іске асырып жатыр. Ауылдық елді мекендер мен шағын қалалар басты назарда. Озық технология, заманауи инфрақұрылым, әлеуметтік нысандардың көбеюі қордың кешенді жоспарына кірген. Қамтылатын аймақ саны 20. Атымтай жомарттықпен айналысатын ірі компаниялардың шарапаты елге, көмекке зәру жандарға және өздеріне де тиеді.
Bizdeki 400-500'den astam ірі компаниялар қазіргі уақытта қаражат аударса, ол жыл сайын осы қаражаттарды аудару арқылы өзінің мына репутациясын жөндеуге ыңғай көмектесе алады. Екіншіден, мына фискалды органдардың алдында да жаңағындай бір түрлі жеңілдіктерге ұшырайды. Қайырымдылық қорына қаражат жұмсаған кәсіпорындардың кейбір салық түрлеріне жеңілдік алуының өзі бұл жалпы мынау екі жаққа да тиімді болатын дүние. Қор арқылы қордаланған мәселенің көп екенін аңғару қиын емес. Жылды қорытындылау барысында барлығы егжей-тегжейлі қамтылды, талқыланды, ендігі бағыттары айқындалды. Қайырымдылықтың қайырлысы озық технологияларды меңгерген маман даярлау, шетелдегі медициналық туризмнен бірте-бірте арылуға күш салу десті. Күн тәртібіндегі жоспарлар орындалып, тұралап қалған салаларға қан жүгіре ме? Оны да уақыт көрсетер. Саян Ишан, Айбек Ақшолақов, Жеті Күн. Тәні саудың жаны сау. Бұқаралық спортты дамыту керек деген тағы бір міндет бар. Ол үшін спорт нысандары әсіресе ауыл халқы үшін қолжетімді болу керек. Бұған жаңаға Қазақстан халқына қорған емес, қаржысы мол өзге де қайырымдылық қорлар қол үшін созса дейсің. Мысалы, халық қоры елімізде әлеуметтік қайырымдылық жобаларды жүзеге асыруға 50 миллиард теңгесін жұмсапты. Соның 3,5 миллиард сомасы Маңғыстау облысын дамытуға арналған екен. Нәтижесінде елді мекендерде дене шынықтыру, сауықтыру кешені, балалар мен ересектерге арналған спорттық және ойын алаңдары салынған. Су тұщытатын қондырғылар пайда болды. Алдағы тағы бір игілікті шаруа бейнеу астық терминалын қайта іске қосу жоспарда бар. Сөйтіп тағы 200 адамға жұмыс табылайын деп тұр. Әлеуметінде назардан қалдырмайтын бизнестің жауапкершілігі дегеніміз міне осы. Осылайша халық қоры 2023 жылдың қорытындысына сәйкес Маңғыстау өңіріндегі үздік меценат атанды. Талғат Исламұлы тарқатып айтып берсін. Жаңаөзен қаласының 25 жылдығы аясында осы үлгідегі 20 спорттық алаңы және 20 балаларға арналған ойын алаңы мен 6 футбол алаңы қолданысқа берілді. Игі шара халық қайырымдылық қорының мерейтойға арнаған тартуы. Әрбір алаң тұрғындардың спортпен шұғылдануы үшін толық жабдықталған. Мұндай әлеуметтік жобаны жаңаөзендіктер көптен күтіп жүрген еді. Балаларымыз басқа мектептерге, басқа көшелерге барып арнайы доғынетін болса, қазір қасымызда көздеріміздің алдында Я рахаттанып ойнап жүр. Қойларға төселген газонның өзі кәдімгі современный заманға сай әдемі болып шыққан. Балалар ойнайтын алаңы қауіпсіз, қорғандар бар. Сосын мына жерде бізде отыратын арнайы отырғыштар бар. Көп балалы аналарға өте ыңғайлы. Халық фондқа үлкен рахметімізді айтамыз. Маңғыстау облысында сапалы ауыз су тапшы. Әсіресе Сайын Шапағатов елді мекенінің тұрғындары судың зардабын әбден тартып келген. Халық қорының қаржылай қолдауымен елді мекенде су тұщытатын қондырғы іске қосылды. Жоба аясында 5 адамға жаңа жұмыс орны ашылды. Судың бәрін скважинадан аламыз, скважинадан и 3 этапта очисткіден өтіп, и су тұщытылады. Соның бәрінен өтіп, халыққа су беріліп отыр қазіргі таңда. 4 операторымыз бар жұмыс жасайтын кезектесіп. Одан кейін сол халыққа үздіксіз су беріліп тұр қазір ауылға. Күндігіне 2000-2500 куб су тұщытамыз. Халық қайырымдылық қорының 2016 жылы кәсіпкерлер Тимур және Динара Құлбаевтардың құрғаны мәлім. Бүгінгі күнге дейін қор қызметкерлері еліміз бойынша 20-дан астам әлеуметтік жобаны жүзеге асырды. Осы мақсатта 50 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалды. Енді күнделікті жасалып жатқан және де ірі жобалар бар. Мысал ретінде Астана қаласында көп қабатты үй салып отырмыз және де Қостанай облысынан Әулиекөл ауданында бәрін 280 орындық жаңа балабақша салайық деп жатырмыз. Қазақстанға енді қажетті бүкіл жұмысты бірге жасауға тырысудамыз. Халық қайырымдылық қорының бастамасымен Қазақстанда жолтап жобасы да жалғасып келеді. Оның аясында қала тұрғындары екі бірдей қысқа мерзімді оқу бағдарламасын тегін меңгере алады. Алғашқы бағдарлама бойынша 5 түрлі жұмысшы мамандығын үйренуге мүмкіндік берілсе, екіншісінде 7 түрлі бағыт бойынша цифрлық сауаттылықты арттыру дәрісі өтеді. Жолтап әлеуметтік жобасы аясында Астана қаласында 10 модульді бекет жұмыс жасап тұр. Баршаға мүмкіндік деп аталатын бекетте мамандарымыз халыққа тұрғын үй бағдарламасы, бизнеске арналған гранттар, әлеуметтік қорғау және жұмысқа тұруға қатысты ақпарат береді. Халық қоры биылғы жаңа жылда да мұндай жобаларды жалғастыра бермек. Соның ішінде Маңғыстау өңірінің әлеуетін одан әрі арттыруға сүбелі үлес қосуды жоспарлап отыр. Оған бір мысал ретінде Ақшұқыр ауылында су тұщытатын зауыт құрылысы басталатынын айтуға болады. Осы мақсатта қор тарапынан 300 миллион теңге бөлініп қойылған. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Жеті Күн, Ақтау. Енді ойын бизнесіне ойысайық. Оның олқылығы көп.
Олай дейтініміз, қазір құмар ойындарына делебесі қозып тұратындардың бұрабаймен қонайып қабармайық, қала ішінде қарыс қадам басып немесе онлайн түрде қатысуы жиілеп барады. Себебі заң әлсіз, тыйым тиянақсыз. Дүйсенбіде Ішкі істер министрлігі мен Ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері селбесіп, еліміз бойынша лотерея клубтарының атын жұмылған заңсыз онлайн казинолар желісін жойғанын мәлімдеді. 3000 адамнан тұратын ауқымды операция 326 лото клубтың қызметін әшкерлепті. Шетелдерден онлайн казино тарататын серверлер анықталып, бұғатталған. Мұның сыртында қаншама атыс қаруы тәркіленіп, VIP клиенттерге интим қызметтерін ұйымдастыру, жеңгетайлық және есірткі заттарын пайдалану деректері тіркелген. Ал табысына келсек, бір ғана өңірдің лото клубынан 300 миллион теңге, барлық өңірлерден шамамен 6 миллиард сома түсіп отырған екен. Қаражаттың 70% шетелге жөнелтілген. Жалпы лудоманияның біздің қоғамға тигізіп жатқан зардабын бұған дейін де айтып келеміз. Ішкі істер министрлігінің соңғы санағына сәйкес, қазір елдегі ойын құмарлар саны 350 мыңға жуықтайды екен. Олардың әрқайсында кемінде орта есеппен 10 миллион теңге қарызы бар көрінеді. Ал жауапты органдар бәріне кінәлі үш себеп барын айтады. Жан-жақтағы жарнама, ойын автоматтарының артуы және заңсыз онлайн казино қызметі. Жарнама демекші, букмекерлік кеңселердің жарнамасына тыйым салыну мүмкін дегенді естіген елдегі кейбір жарнама қауымдастығының мүшелері президент Қасым-Жомарт Тоқаевтан араша түсуді сұрап үлгерді. Айтуларынша, медианарық жылына 25 миллиард теңгеге дейін шығынға бататын көрінеді. Сонымен ойын бизнесіндегі олқылықтарға Досжан Сқағын үліп көрді. Әлихан 5 жылда ойын құмарлықтан арылтатын орталыққа 5-ші рет бас сұғып отыр. Ем қонғандай болады, бірақ тысқа шыққанда тағы да сол құмар ойынның жетегінде кетеді. Реабилитациядан кейін шыққан кезде менде артынан ескі проблемаларым шыға бастады. Сол проблемаларды шешу үшін қарыздар, ломбардта жатқан нәрселерім соның шығару үшін қайттан бастап ойнадым. Ойын құмарлыққа шалдыққандар саны соңғы бір жылда 20%-ке көбейді дейді оңалту орталығының басшысы. Бұл емделем деп еркімен келгендер ғана. Реабилитанттардың санына қарап, соңғы жылдары құмар ойын ойнайтындардың саны көбейіп бара жатыр деуге болады. Соңғы 3 айда бізге 80-90 адамдай келіп, ем алып кетті. Былтырғымен салыстырғанда емделушілердің саны шамамен 20%-ға көп. Психологтар ойын құмарлықтың бірнеше кезеңі барын айтады. Оның алғашқысы 30 кезеңі. Көбінесе ойынды енді бастағандар ұтады. Алайда лудоманияның кезекті сатысы ұтылыс. Міне осы кезеңде адам ақыл есін жоғалтып, бірнеше миллион қаражатын мынадай ойын аппараттарына немесе бәске тігіп ұтылғанын байқамай қалады. Кейін сол ақшаны қайтарам деп тағы ойнайды, ақыры құрдымға кетеді. Лудомания мәселесі мәжіліс мінберінен де көп айтылатын болды. Айтып жүргендердің бірі Руслан Берденов. Депутаттың дерегінше, Қазақстанда қазір 1 миллион адам құмар ойын ойнап бәстіген. Соның 350 мыңы лудомания дертіне шалдыққан. Алайда туризм және спорт министрлігінің өкілдері бұл сандармен келіспейді. Лудоман деген термин жоқ. Біз әзірше Қазақстан ішінде лудоман не екен айқындаған жоқпыз. Сол себепті мұнда 350 мыңымызге тәуелді азамат бар деп айтуын өзі қате деп ойлап отырмын. Мен сізге айтып отырмын, біз букмекерлер өзімен бірнеше рет кездестік. Өткен аптада, оның алдында да сұрадық бұлардан. Бізге айтыңдаршы өзі, қанша бізде аккаунт бар? Аккаунттар енді 1 миллионға жуық аккаунттан бар дейді. Бірақ та ол аккаунттарды білесіз ғой, біреу ашатты ойнамауы да мүмкін. Ошынымен де белсенді ме белсенді емес екенін біз білмейміз. 2007 жылы елдегі барлық казинолар қазіргі Қонаев пен Бурабай қаласына көшірілген. Сол кездегі жоспар жаман емес еді. Қалталы азаматтар арнайы барып ойнайды. Жалпақ жұрт құмар ойыннан аулақ болады. Бірақ анығында олай болмай шықты. Бұл сала онлайнға ойысты. Ойыншылардың көбісі телефонмен отырады. Дүниежүзілік тәжірибе бұл интернет барлық жағынан бұғаттауға болады. Бұл нәрсені алысқа бармай-ақ қояйық, қасымызда Қытай жасап отыр. Демек ойын бизнесін бұрынғы заңмен реттеп бақылау мүмкін емес. Сол себепті де былтыр осы саладағы заңнамаға 64 түзету енгізуді көздейтін 3 заң жобасы әзірленді. Арасында құмар ойынның жарнамасына түбегейлі тыйым салу да бар. Нақты норма әзірледік, яғни біз жарнаманы түгелге букмекерлер кеңселерінің жарнамасына түгелдей тыйым саламыз. Тек қана мына спорт ғимараттарында, соны спорт сайыстары болып отқан жерлерде, содан кейін мына спорттар енді ойыншылардың мына экипировкасында рұқсат береміз. Содан кейін мына спорт саласына мамандырылған бұқаралық ақпарат құралдары мен интернет ресурстарына осындай рекламаны демеуші ретінде рекламаны жарнаманы көрсетуге рұқсат беріледі.
Ал орталық Азиядағы жарнама қауымдастығы лудомания мен күресті жарнамадан бастаудың қажеті жоқ деп отыр. Тіпті президентке хат жазып, букмекерлердің жарнамасына тыйым салмауды сұраған. Олардың сөзінше, букмекерлердің жарнамасына тыйым салынатын болса, медиа нарықтың табысы 25-30%-ға кеміп қалмақ. Букмекерлердің жарнамасы отандық телеарналардан шықпаса да, олар басқа интернет платформаларға, сайттарға кетеді. Бұл шетелдік порталдарда болуы мүмкін. Нәтижесінде жарнама берушінің де, бәс тіккен адамның да ақшасы сыртқа кетеді. Осылайша аудиториямыздан да айырыламыз. Біз бұл мәселені әлі де талқылау керек деп есептейміз. Жұмыс тобына бізді қосқанын қалаймыз. Бұл заң жобасы алдағы уақытта мәжілісте қаралады. Аталған заң саланы ретке келтірмесе, көлеңкелі ойын бизнесінің өкілдері айылдарын жимай тұр. Күні кеше Ішкі істер министрлігі мен Ұлттық қауіпсіздік комитеті 326 лото клубтың заңсыз жұмыс істегенін анықтады. Республика бойынша жүргізілген арнайы операция барысында лото клубтардан 23 атыс қаруы, 247 миллион теңге, 55 миллион ресей рублі, 125 мың ақш доллары тәркіленіпті. Сотқа дейінгі тергеп тексеру барысында бір ғана өңірдің лото клубтарының ай сайынғы жиынтық табысы орта есеппен 300 миллион теңгені құрайтыны анықталды. Сәйкесінше, еліміздің барлық өңірлерінен шамамен 6 миллиард теңгені құраған. Бұл ретте қаражаттың шамамен 70%-ы шетелге шығарылған. Ұйымдастырушылардың біреуін ғана банктік шотына ай сайын шамамен 900 миллион теңге түсіп отырған. Мемлекеттік кірістер комитетінің мәліметінше, ойын бизнесін ұйымдастырушылар 2022 жылы 109 миллиард теңге салық төлеген. Ал бір лудоманның еміне айына 350-400 мың қаражат керек. Егер елде 350 мың бәстігуші болса, олардың еміне бір айдың өзінде 120 миллиард теңге кетеді екен. Экономист Тұрсынбек Өмірзақов лудоманияның лаңын заңның осалдығынан көреді. Бұл проблема дамыған елдерде баяғыда шешілген. Ол проблема емес. Біз соғаны сол заңдарды алып неге біз өзіміздің елге неге кіргізбеске? Туыстарымен, үйлі өзің, әйлі әйеліңмен барып, менімен ойнамаңдар деп арзыз жат жазып кетесің, тастап кетесің. Сосын елдегі мынау ойын сауық орындары сенімен ойнамайды. Ұлттық статистика бюросының дерегінше, букмекерлік бизнестегі қаржы айналымы 2020 жылы 89 миллиард болса, 21 жылы 501, ал 22 жылы 553 миллиардқа жеткен. Досжан Сықақ, Дархан Күнту, Жетігін. Енді пайдалы ойын туралы да бірақ бар. Тұлпар мініп туалған ұлттың ұрпағымыз деп мақтанамыз, бірақ сол ат үстіндегі ұлттық ойындарымызды ұлттауға келгенде кенже қалып жататынымыз тағы бар. Енді барымызды бағалайтын, әлемге жариялайтын уақыт келді. Биыл қыркүйекте Астанада 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны өтеді. Яғни еліміз осы ойынға әбден машықтанған 100-ден аса мемлекеттің 4000-ға тарта спортшысын қабылдайды. Бұған қоса әлемдік сайысты тамашалауға қаншама жанкүйер келіп кетеді деңіз. Демек, отандық туризмнің де ұпайын түгендеп алатын тамаша сәт туып тұр. Осы ойындардың тікелей ұйымдастырушысы Туризм және спорт министрлігі елордаға кемінде 100 мыңнан аса турист келеді деп отыр. Жалпы 2 жылда бір рет өтетін көшпенділер ойынының пайда болғанына да көп бола қойған жоқ. Оны этно-олимпиада деп атап жүргендер де бар. 2014 жылдан 2018 жылға дейін Қырғыз елінде өтіп жүрді. Ал соңғысы 2022 жылы Түркияда ұйымдастырылды. Біздің елдегі байрақты бәсекенің бас тұрағы ұлы дала дүбірі деп аталады. Қазақ елордасында ат спорты түрлері, садақ ату, жамбы ату, саятшылық өнер, арқан тарту мен ұлттық күрес және дәстүрлі интеллектуалды ойындарды қосқанда ұзын саны 20 спорт түрінен жүлделер сарапқа салынады. Қазір олардың өтетін орны белгіленіп, жиыны 7 нысан әзірлікті бастап кеткен көрінеді. Тілшіміз Сәкен Сейітханұлы тарқатып айтып берсін. Айтбек Сарыбай мерген, жамбатудан елдегі және халықаралық жарыстарда жүлде алып жүрген жігіт. Мәселен, өткен жылдың соңында Сауд Арабияға барып, әлем кубогында олжалы болды. Командалық есепте екінші орын алды. Енді ол көшпенділер ойынына дайындалып жатыр. Әрқайсымызды дайындалып жатыр. Ұлттық құрама, ұлттық құраманы іріктеп шығарып қойды. Енді келесі айдың 7-сінен бастап, ақпан айының 7-сінен бастап бізде оқу-жаттығу жиындары болады. Оқу-жаттығу ұлттық спорттың барлық түріне қатысты емес секілді. Мәселен, көкпардан не әзірлік жоқ, не ұлттық құрама жасақталмаған дейді мамандар. Көрші Қырғыз елінде командалық көкпардың дәл қазір көркі қызып жатыр. Апта сайын аудандық, облыстық жарыстар өтіп жатады. Біздің тарап тып-тыныш. Тіпті ұлттық құрама 2022 жылдан бері оқу-жаттығу жиынын көрмепті. Ешқандай дайындық бастаған жоқ, қазір балалардың бәрі бірде дайындығы жоқ. Енді қазір біздің жоғары жақта басшыларымыз айтып отыр, осы
сәуір айында чемпионат Қазақстан өткіземіз Көкпардан. Соның нәтижесімен жаңағы баланы да атты да сол жерден таңдаймыз деп. Ол бізге кеш болады. Кеш емес деп жауаптылар үн қатты. Олардың сөзінше ұлттық құраманың жігіттері таңдалған, тек аттарды іріктеу керек деп отыр. Біз бүкіл жаттықтырушыларды федерацияға жинадық дағыны ересектер арасындағы чемпионаттың барлығын қазан қараша айларына қойыңдар. Себебі біз былтырғы жылдың нәтижесімен ұлттық құрама жасақтаймыз деген сұрақ туындады. Енді бізде бас жаттықтырушы бар, мемлекеттік жаттықтырушы, аға жаттықтырушылар бар. Олардың келгені бәке біздің көкпар аттары 6-7 ай бұрын ойнаған аттарды қазір білмейміз, қайсысы бар, қайсысы жоқ екен. Олардың қазіргі состояниесін көруіміз керек. Сол себептен сәуір айына қояйық деп өздері ұсынды. Ал бәйгенің жайы бөлек. Бәйге федерациясы көшпенділер ойынына қатысатын жүйріктердің жартысын белгілеп қойған. Яғни өткен жылы ел чемпионатында әр қашықтық бойынша жеңіске жеткен 3 тұлпарда жолдама бар. Одан бөлек тағы 3 жүйрікті анықтайтын бәйге өтпек. Қазақстан Республикасының кубогын өткіземіз. Ол шілденің аяғына, тамыздың басына қарай осы орталық Қазақстанда Астана қаласы болмаса Қарағанды облысы барлық Қазақстан аймақтары келетіндей ыңғайлы болатындай бір үлкен жарыс ұйымдастырамыз. Қазақстан Республикасының кубогы сол жерден 3 спортшыдан 3 аттан өтеді. Бәйге федерациясы жүлдеге қатысты сұрақты тағы бір пысықтау керек деп санайды. Себебі 7 қашықтық бойынша өтетін бәйгенің жалпы жүлде қоры 50 миллион теңгені асынып отыр. Бұған қатысты жауапты дирекция демеуші табылса көбейет дегенді жеткізді. Бәйге федерациясы олар өздерінің ойларын айтып жатыр, яшын менде ол жеткісіксіз. Үлкен жаңағы халықаралық осындай жарыс болған екен, бізге жеткісіксіз деп отыр. Біз бірақ енді оларға федерация тарапынан, басқа тарапынан демеушілік тарту мақсатында оларға да біз ұсынысымызды білдірдік. Егер олар өздерінің тарапынан, демеуші тарапынан жүлде қорын үлкейтеміз деп жатса, біз оны ешқандай қарсылық жоқ, наоборот, керісінше біз қолдаймыз. Әзірге көшпенділер ойынының жалпы жүлде қоры 200 миллион теңге, бірақ мамандар бұл сома өсуі мүмкін дейді. Ал жарыс өтетін 7 нысан белгіленді. Соның бірі Қазанат ипподромы. Астанадағы Қазанат ипподромы осы. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, қыстың көзі қырауда болса да құрылыс жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Мамандардың айтуынша шілде айында құрылыс толық аяқталады, ал қыркүйек айының басында көшпенділер ойыны басталады. Жалпы көшпенділер ойыны спорттың 20 түрінен өтетінін ескерсек, соның бірнеше түрі дәл осы жерде болады. Атап айтсақ, көкпар мен бәйге дәл осында өтеді. Сонымен қатар теңгелу, аударыспақ, асық ату, қазақ күресі, тоғызқұмалақ, дәстүрлі садақ ату, құсбегілік секілді спорт түрлері бойынша да жарыстар болады. Оның сыртында өзге елдердің дәстүрлі ойындары таныстырылады. Мамандар тыңғылықты дайындық болса, ойыннан олжалы боламыз деп отыр. Бірақ бақ шабама, бап шабама деген. Сәкен Сүйітханұлы, Дархан Күнту, 7 күн. Ойындарды айтып жатырмыз, хабарымыздың соңында жағымды жаңалық. Оңтүстік Кореяда өтіп жатқан жасөспірімдер олимпиадасында қазақстандық спортшы Илья Мизерных трамплиннен секіруден алтын жеңіп алды. Қазақстан бұған дейін қысқы жасөспірімдер олимпиадасында алтын алып көрмеген. Сондықтан ұлттық олимпиада комитеті мұны тарихи оқиға деп бағалап отыр. Илья Мизернықты президент Қасым-Жомарт Тоқаев айтулы жеңісімен құттықтады. Жасөспірімдер арасында өтіп жатқан 4-ші қысқы олимпиада ойындары Оңтүстік Кореяның Канвон провинциясындағы Каннын қаласында 1 ақпанға дейін жалғасады. Оған еліміздің атынан 42 спортшы сайысқа түсіп жатыр. Міне, 7 күн тілшілері аптаның айтулы оқиғаларын осылай жинақтады. Эфирде сен сау көрсейік, хабар үзілмесін.